Атап өткендей, кеше ғана бекітілген «Әулиеата кітап оқитын өңір» жобасы бекітілген болатын. Бұл жобадан біздің кітапханамыз да тыс қалып жатқан жоқ, өз үлесін қосуда. Әлі де көптеген жаңа жобалар ұсынудамыз. Соның бірі қазір 2024 жылдан бері жүзеге асып келе жатқан жобаларымыз бар. Жобаның аты «Оқы, таны, біл» деп аталады. Яғни бұл қолжетімді кітапхана, фри маркет деп аталады. Бірінші бағыты: біз өзіміз Тұрар Рысқұлов саябағында біздің кітапханамыздың дүңгіршегі орналасқан. Ол жаққа біз өзіміздің оқыған кітаптарымызды қойып кетеміз. Қаланың тұрғындары өзінің қалаған, ұнатқан кітаптарын алып, өзінің үйдегі оқыған кітаптарын қойып кете алады. Сол арқылы біз кітапхана мәдениетін нығайтамыз. Және де бұл жобаның өзіме ұнайтын бір тұсы: біздің оқыған кітаптарымыз үйде жатып тозғаннан гөрі, тағы да бір адам оқып жанданғаны, бұл өте жақсы деп ойлаймын.